Сәлем достар. Бүгін өте дәмді әрі пайдалы шай дайындаймын. Ол үшін бізге тары қажет, сүт және де заварка керек. Ең алдымен суымызды газға қойып, қайнатамыз. Қайнаған суымыздың үстіне жуылған тарымызды саламыз. Тарымызды салғаннан кейін осылай бетіне кішкене көбікшелер шығады. Соның барлығын алып тастаймын. Одан кейін 10 минуттай тарымыз жарылғанша осылай қайнатамыз. Міне бізде дайын болды, тарымыз жұмсарып, пісті. Енді үстінен сүтімізді құямыз. Егер қолдың сүті болса жақсы, егер қолдың сүті болмаса проценті көп сүт пайдалансаңыздар өте дәмді болады. Енді осылай өздеріңіздің ұнатқан пайдаланатын шайларыңызды осылай мен сүзгіштен өткізіп жатырмын. Сіздер бөлек қайнатып, үстінен құйсаңыздар да болады. Осы шайды көбінде жаңа босанған келіндер жасап ішеді. Өйткені тары мен сүтпен осылай жасап ішкен кезде сүттері көп және де маңызды, құнарлы болады екен. Міне біздің шайымыз дайын болды. Достар, егер сіздер жасап көрмеген болсаңыздар, міндетті түрде осы шайды дайындап ішіп көріңіздер. Өте дәмді болып шығады, әрі пайдалы. Тарының пайдасы өте көп, егер білетін болсаңыздар. Мен көбінесе шайды осылай құртпен, жаңғақпен ішкенді жақсы көремін. Егер құртпен шайды ішіп көрмеген болсаңыздар, міндетті түрде ішіп көріңіздер. Сіздерге де ұнайды деп ойлаймын. Отбасыларыңызға осы шайды дайындап беріңіздер. Сау болыңыздар.